ехать. Итана мактану дейсу. Құдайдың сөзінде адам тек нанмен ғана емес, Құдайдың әрбір сөзінен өмір сүреді деп жазылған ғой. Сынақтың адамның жанын ауыртып, қарым қатынасты ұзатынын білесің бе? Сынақтың жеңілі мал мүлкінен, ауыры өмірінен айыратын шығар. Мен ауруларға төтесе алмай, жеңілсе жаған көптеген трагедияларды естігенмін. Сен Эдем бағындағы екі жеңіс ағашындағы әңгімені естіген шығарсың. Бұл жақсылық пен жамандықты танытатын ағаш пен мәңгілік өмірдің ағашын таңдау туралы ғой. Мұндағы айырмашылық сөздің мені көріп, құлақтың көңнің сөзі талдауында болыпты. Еліміз исаның дұғай етуді үйреткендегі азғырылуымызға жол бермей, бізді жақындықтан сақтай көр деп сыйынуымызды талап етуі керек емес екен ғой. Құдайдың рухына кенелген Иса жарданнан қайтқанда Құдай рухы 13 мил далаға бастап алыпты. Сол жерде әділдік шайтан оны 40 күн бойы сынады. Иса нәр сақтай аз бен ашты. Сенің қарның ашқан шығар.